Шымкенттегі хайуанаттар бағының қызметкерлері табалдырықты аттаған жаңа жыл иесі мешіндерді түрлі тәттілермен тойдырды. Бұл жаңа жыл жемісті болсын деген мақсат тілек. Хайуанаттар бағында мешіннің төрт түрі бар. Жыл жерге көшірілген жануарлардың ішіндегі ең жас үлкенін бақтағылар еркелетіп Ташкенбай деп атайды. Жаңа жылдық тәттілерден лапундар мен жапон макакасы және жасыл мартышка да дәм татты. Жеміс жидек жеген мешіндердің табиғи жаратылысы балажан және сабырлы келеді дейді сол бақтағылар. Бұлардың өмір сүретіне 15-20 жыл, лекін бізде қазір 30 жаста да бар, өздерін жақсы чувствует етіп жатыр. Праздникке зино беріп, банана, басқа алма, жаңғақ бергеніміздің өздерінің рационында бар олар.